Ай, ай, ертегі естімеген елден шығар, асыл тас айдын шалқар көлден шығар. Тарихты тәт сөзбен таңырқату, көз ашық білерімді ерден шығар. Біреудің ажалы су, біреу оттан, кейбіреу майып болған бір апаттан. Дүние кейбіреуге кең жай беріп, кейсін тар қапаста зар жылатқан. Сонымен заман өтіп бара берген, біреудің бір орнын ала берген. Тамаша талайлардың еткен ісі аңыз боп ел аузында қала берген. Ертеден шығармаған келесінен, әртүрлі әңгіменің келесінен. Батырдың бай жарлының уақиғасын қарттардың көп естідім кеңесінен. Қарт Мұрат шаршы күні бір тізесін келтіріп кестесімен сөз жүйесін. Бір топта тамсандырып айтып өтті қарғаның бір ғажайып әңгімесін. Атағы ер жігіттің өнеріндей, өмірге кім араша сөнеріндей. Айтып ей бір әңгіме қарға дейді, халыққа сырын шешіп өлеріндей. Қарғаның бәйбішесі қасында отыр, мәпелеп сусын беріп басында отыр. Ақсақал игі жақсы жиналысып, қарғаның көңілін сұрай осында отыр. Бәйбіше айдын көлдің қоғасындай, алтынды асыл тонның жағасындай. Халықты қайырымымен қандырушы еді, ортаймас 35 сабасындай. Ұлықтап үлкен келсе сыйлаушы еді, кішінің көрінуші еді анасындай. Алдына бәрі келіп еркелеуші еді, өзінің бір жан сүйер баласындай. Жөнже әлеуметке үлгі берді, ұстаздың ұлы ғалым данасындай. Қылығы қартайса да қыздан артық 15 пен 20-ның арасындай. Қарға мен Гүлсінат қатар шықты, әйелдеп төмен етек қорашысындай. Сұқтанып ерлі зайып арасына сүйсең жар деуші еді жұрт, бол осындай. Ай, ай. Көтеріп төсегінен қарға басын, бір шолып қарап өтіп айналасын. Халыққа өсиетін айта келіп, сөйледі көзін алып қарға жасын. Ей жұртым, пенде бар ма өлмейтұғын, Алланың аманатын бермейтұғын. Жаралып бұл дүниеге келгеннен соң, жан бар ма көрісін көрмейтұғын. Көп еді қателікпен еткен ісім, бұл күнде сырқаулықтан кетті күшім. Аяқ шалыс басқан ғаріп пенде, ақырда еттім демек соның үшін. Армансыз өткен кім бар жалғаныңнан, бақ қонып құтың аумай албарыңнан. Дүниенің домбырасын бұрай-бұрай, жанталас таптым жарып жан жалымнан. Бермеді жаста тәңір несіме, кедергі тұсау салды кесірме. Пендеге пенде болмай өтейін деп, байлардың жалданбадым есігіне. 15-ке жетімдікпен жетті жасым, жоқтықтан жүдеушілік көрді басым. Халықтың қазынасынан не пайда бар, бермейді бейнеттенбей пайдағасын. Қолыма 17-мде жүген алдым, жоқтықтан жұрт малына құрық салдым. Бүтіндеп бой басымды жанталасып, жексұрын малдыларға ұратандым. Сараң ба деді мені ұры қарға, жүргенде қара таппай ұрынарға. Құттыбай құрығымнан сескенген соң, деген жоқ жаман атақ мұны қарға. Мен кеттім бір заманда елден жырақ, құла түз қызбен шыңды қылдым тұрақ. Бірдікін бірге әкеп матастырып, соқтықпай момындарға жүрдім бірақ. Қар өткен Қызылжарның қырдуаннан, Орынбор, Омбы, Сібір, Сырқуаңнан. Келемін жылқы тартып топтап айдап, алғанда қалың малға бір құданнан. Түн қатып түсім қашып ел ақтадым, орман тау сай саланы қонақтадым. Кісіге көңіл еткен бөліп беріп, көбісін өз бойыма жаратпадым. Қуғыншы болушы еді құмарларым, талайын тізеге сап нығарладым. Болса да қандай алып асқан палуан бір қолда бір қолынан шығармады. Аударып ала алмаушы ешкім аттан, болған жоқ жолға бөгет қанды қақпан. Талай қараңғыда қарсыласып боп жүрді бір салғаннан қаза тапқан. Осындай көп жүрістің біреуінде жерім бар өлмей кеткен бір ұяттан. Кетейін тіл барында сіздерге айтып, кейінге кеңес қылсын біздің баптан. Ай, болған соң көзге түсіп қалатындай, мен кеттім паналауға бір көп таңға. Күн шығып сәске қызды біз-біз қайнап, қойшылар өрістеп деп қойын айдап, ұңғыны өрлей қонған қалың ауыл шаңдатып жылқы қуды бие байлап. Бір кезде ақ киімді, ақ бозатты, ақ сақал қыр мұрынды ұзын жақты, бозатты қамшысымен сипай түсіп, ырғалап аяңдатып келе жатты. Жақындап келіп қалды тамға таман, қашуға келмей қалды менің шамам. Белгілі ұры қуыс, ұры жалтақ, қысылып мен барамын онан жаман. Сыртымен көк моланың жағалады, жан-жаққа мойнын бұрып қарамады. Қаңтарып ақ бозатқа шүбер салып, қорынды жаяу кезіп қаралады. Отырып бір молаға шарт жүгініп, бір тұрып аяқ жақтан тағы отырып, оқыды ұзын сүре соза тартып, көп уақыт отырарын алдым біліп. Ойладым Оспанға келеді-ау деп, тығылып жатқан мені көреді-ау деп, қанымен хабарланып ұстап алса, жазамды ұмытпастай береді-ау деп. Отырып әрбір түрлі ойға қалдым, бір айда тапқаныма мен қуандым. Еңбектеп молалардың арасымен бір көлге үңірейген кіріп алдым. Бұрында талай қулық баққан едім, молаға ақ киініп жатқан едім. Көрғап боп көрден шығып ел үркітіп, көп олжа қорқақтардан тапқан едім. Соны істеп бір жалаңаш көрде жаттым, ысқырып көрдің ішін ызылдаттым. Аузымды қисақтатып тісім қайрап, көтеріп көрден басып жылмаңдаттым. Бір бетке жаңа қойған тұрып барып оқыды қирағаттап кәләм шәріп. Көршім күңірендіріп бір көрінсем, қарайды сескенбейді көзін салып. Құранды үш қайырып әлгі батыр, қауіпсіз еш нәрседен болма ғапыл. Қағынып етек жеңін түрегеліп, аяңдап маған таман келе жатыр. Қысылдым өнерімді енді сарқып, құтылам бұл шалдан енді қайтіп. Еңкейіп тесіктен кеп қолын сұғып, шап беріп сирағымның алдал тартып. Суырып алған бетімен кетті еріп, саусағы сирағыма кетті кіріп. Ақыры бір қолымен айналдырып, қамшымен шықылдатып қоядырып. Я шайтан лағнат ет, малғұн деді, тәңірден не деп қарғыс алдың деді. Бауыздап сен залымды жоқ қылайын, жан беріп жаһаннамға барғым деді. Бұйырып әрлі-берлі қамшылады, қамшыдан оңай қайтып жан шығады. Тұла бойым көкала қойдай болып, қамшылап қабырғамнан тамшылады. Тақсырай дедім сонда адам едім, іс қылған дос қылықтың надан едім. Әл білмей ақымақтықпен түстім қолға, мал ұрлап елге қайтып барам дедім. Адамның шайтан емен атым қарға, Құдайым кездестірдім мұндай зарға. Шыбындай бір жанымды құтқара көр, жылқымның жетектегі бәрін алда. Әбәсе солай ма екен деді балам, егер де көрғап болсаң басыңды алам. Екінші мұндай іске үйір болма, өзіңнен зорлар шықса келмес шамаң. Мен талап сен дағы бір ер екенсің, әркімнен айланасып жүретінсің. Талабың тай жегендей тау көрлеген, тауалап қайтпай жүрген немекенсің. Кетейін бір сапарға арың төкпей, жастықтың кім жүреді қосын жекпей. Әр істі аңғарына өлшеп, арасы әр адамның жер мен көктей. Дедім бе бір жан үшін жалынайын, байқадым қартағанның мәні жайын. Еңбек қып алғаныңды шығындатып, сен иттің малыңды алып не қылайын. Көрдім деп мен айтпаспын, мұны біл деп, шал сонда атқа мініп болды жүрмек. Мен сонда қол қусырып сөз сұрадым, көрдім деп қалар екен сіздікіндей. Шал айтып пайда бермес ұсақ айла, ғибрат бұл ісіңнен таптың пайда. Сұрасаң менің атым Төлек Жәуке, мерт болдың арыстандай шапқан айға. Соны айтып өз жайына кете барды, ешкімге білдірмедім бұл хабарды. Ұяттан өлмейді екен адам ғапыл, қайтейін әттегене ұрдым санды. Бір сырым осы менің айтпай кеткен, бұған да әжептәуір мезгіл өткен. Тағы да бір сырым бар күлсі жайлы, айтылмай жүрегімде жүрген көптен. Кетейін тіл барында сіздерге айтып, кейінгі кеңес қылсын біздің кептен. Ай.